Қазақстанның аурухана төсектермен қамтамасыз ету көрсеткіші экономикалық ынтымақтастық даму ұйымы елдермен салыстырғанда 6%-ға жоғары. Бұл жөнінде бүгін құзырлы министрлікте өткен жиында белгілі болды. Басқосуда 2016-2019 жылдарға арналған денсаулық мемлекеттік бағдарламасы талқыланды. Ресми дерек бойынша қазір елімізде 7914 денсаулық сақтау нысаны жұмыс істейді. Бұған қоса стационарлық көмек көрсететін 800-ден астам ұйым бар. Сан көңіл көншітерлік. Ал сапаға келгенде түрлі мәселелер туындап жатады. Оның бір қатары бүгінгі жиында жан-жақты талқыланып, тиімді шешу жолдары ортаға салынды. Жеке сектор тиімді бизнес процестерді қолдануға, ресурстарды оңтайлы пайдалануға, және тиісінше көрсетілген медициналық көмектен пайда табуға бағдарланған. Бүгінгі күні жергілікті атқарушы органдардың мәліметі бойынша денсаулық сақтау саласының ағымдағы инвестициялық қажеттілігі 1 триллион теңгені құрайды. Осыған байланысты инфрақұрылымды тиімді пайдалану мақсатында мемлекеттік жекеменшік серіктестік механизмдерін қолдану қажет.